Еліміздің жылу энергетикалық жүйесінде апаттың қайталанбасына әлі де еш кепіл жоқ. Себебі жылу орталықтарының 66% тозған, желілердің 54% ескірген. Мемлекеттік аудит қорытындысы бойынша 47 мекеме мен 44 нысан тексеріс тізбегіне ілінді. 37 миллиард теңге бюджет қаражатта тиімсіз жоспарланғаны белгілі болды. Жоғарғы аудиторлық палата төрағасы Наталья Годунова экономикаға 117 миллиард теңге шығын келтірілгенін мәлімдеді. Орталық және жергілікті мемлекеттік органдардың іс-қимылы нашар үйлестірілген. Жылу энергетикасында әлі күнге дейін толыққанды құқықтық реттеу жүргізілмей келеді. Салада цифрландырудың жоқтығынан нысандардың техникалық жай-күйін бақылау мүмкін емес. Жоғарғы аудиторлық палата төрағасы Наталья Годунова жүйелі проблемаларды жіктеп айтты. Қадағалау аз, бейбастық басым. Сорақысы кейбір өңірде тиісті рұқсат алмаған кәсіпорындар жұмысын жалғастыра берген. Наиболее высокая доля отсутствия паспортов готовности. Дайындық құжаты жоқ жағдайлар мына аймақтарда анықталды. Атырау облысында 53%, Павлодар, Ақмола, Абай облыстарында 18-30%-ға дейін. Десе де жергілікті атқарушы органдар паспорттаудан өтпеген субъектілерге қатысты әкімшілік шара қолданбаған. Алайда ондай құрал бар екені белгілі. Наталья Годунова жылыту маусымына дайындыққа салғырт қараған тұлғалардың жауапкершілігін бекіту қажет деді. Кейінгі жылдары апат салдарынан жылу орталықтарының істен шығуы 22%-ға көбейген. 2020-2022 жылдар аралығында салаға 250 миллиард теңге жұмсалса да, көзге көрінер нәтиже шамалы. Энергетика министрлігінің бақылауында 40 кәсіпорын 20-шы жылдан 22-шы жылға дейін кезеңде мүлдем күзге қысқы жұмысқа дайындық құжаттарын алмаған. Өтінім бермеген. Осының кесірінен мысалы қазір дайындық құжаттары мына паспорт деген бір әшейін ресми нәрсе сияқты болып қалды, ешкім қажет етпейтіндей. Соның салдарынан міне жыл сайын 500-ден астам кәсіпорын дайындық паспортын алуға өтінім бермейді дейді. Қалай болды бұл сонда? Енді осы жерде заңды сұрақ туады. Құрметті алмас адам Майданұлы, сіздер қалай жұмыс істеп отырсыздар? Неге бұлай жұмыс істеп отырсыздар? Болашақта не жоспарларыңыз бар жалпы? Құзырлы министрлік басшысы елдегі ірі нысандардың рұқсат құжаты бар деп ақталды. Тек шағын және орта кәсіпкерлік объектілеріне қатысты мәселе бар. Ол айыппұл көлемінің аздығы. Орта бизнес өкілдері үшін айыппұл 510 мың теңге, шағын бизнес өкілдері үшін 170 мың теңге. Бұл нысандар энергия және жылумен жабдықтаудың сенімділігіне айтарлықтай әсер етпейді. Жергілікті атқарушы органдар әкімшілік хаттама толтыру жұмыстарын күшейту қажеттігіне қатысты мәселе айтып отыр. Біз энергетикалық және атомдық қадағалау орган ретінде тиісті жұмыстарды атқарып жатырмыз. Депутат Зайтовтың сұрағы өте дұрыс, өзекті сұрақ негізі. Барлық мәселе осы паспорттың жоқтығынан басталады. Барлығы немесе формальды берілгеннен басталады. Сондықтан бізде мемлекет бойынша, бізде еліміз бойынша қаншама кәсіпорындарда осындай проблемалар бар. Сондықтан біздің тиісті комитет осыны бақылауға алу керек. Бұл біздің энергетикалық қауіпсіздікке қатысы бар сұрақ. Жауапкершілігін онда заң бойынша қарау керек. Тараптар заңнамаға өзгеріс қажет деген ұйғарыммен келіседі. Себебі бүгінде жылу энергетика саласын реттеу әкімдіктермен қатар үш министрлік арасында бөлінген. Функциялар бір ғана мемлекеттік органда орталықтандырылуы тиіс. Қалалардағы жылу маусымына дайындық бар ма? Әсіресе Екібастұзда жағдай қалай болып жатыр? Рудныйдағы жағдай қалай? Петропавлдағы жағдай қалай? Ертеңгі күні бізге мына мемлекеттік сатып алу мәселесіне байланысты арсыз мердігерлердің кесірінен деген сияқты жапсарма атты жаңағы жауаптарды біз алмаймыз ба? Сіздер осы қалалардың тұрғындарының алдында тікелей жауаптысыздар. Ертең қыстың күні өткендегідей аманат партиясы жылытатын, көмектесетін құрылғыларды тасып жүрмейміз ба? Степногорск қаласындағы ТЭЦ өндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазір 8 миллиард теңге бөлінген, 5 миллиард ТЭЦ-қа бөлінді, 3 миллиард жүйе на сети выделено было. Қазір жұмыстар жүріп жатыр. 20 тамызға дейін жұмыстарды бітіреміз біз. Арқалық қаласын жаңа айтып өткендей пустынан жұмыстары осы қазан айында біз аяқтаймыз. Рудный қаласы бойынша биыл қомақты қаражат бөлінді. 10 шақырымнан астам жаңағы теплосеть жұмыс жүргізіп жатыр. Осы жаңа 42 айының жұмысын бәрін біз бітіретін боламыз. Жұмыстар атқарылғанмен сапасына қатысты сұрақ көп. Кәсіпкерлік кодексіндегі шектеулер жылу нысандарына тікелей тексеріс жүргізуге тұсау. Сондықтан жылу энергетикасы саласын бұл тізімнен шығару қажет. Осылай деген депутаттар тарифтердің қалай жұмсалып жатқаны да бақылаусыз екенін айтты. Халық төлеп отырған ақша инвестиция ретінде жұмсалып жатыр ма? Оған да қоғамдық бақылау қажет.
Монополистер заңды белден басып отыр. Әй дейтін әже, қой дейтін қожа жоқ. Солардың жауапсыздығының кесірінен қарапайым тұрғындар қытымыр аязда жылусыз қалып, өз үйлерінде бірсен қағып жүр. Сондықтан монополистерді тежеп ұстайтын, тәртіпке шақыратын тетіктер керек. Сонымен қатар тұтынушылар да жылу мен электр энергиясының төлемақысын уақытында төлеуі керек. Қалыптасқан күрделі жағдайды халыққа ашық айтып түсіндіре білуіміз маңызды. Қолданыстағы тарифтер тиімсіз екені де айтылды. Ол табиғи монополиялар субъектілерінің шығындарын жабуға жетпейді. Салдарынан инвестиция тарту қиын. Сондай-ақ кадр жетіспеушілігі олқылықтың бірі. Инфрақұрылымдық жобаларды іске асыру кезінде де келеңсіздіктер жоқ емес. Міндетін тиісті деңгейде атқармайтын мердігерлер бар. Қорыта айтқанда, қордаланған проблемаларды кейінге қалдырмай, үкіметке нақты шешімдер әзірлеу тапсырылды. Рухани Асқар, Ербол Дайыров, хабар 24.